Жасөспүрүмдөр арасында Грек-Рим күрөшүнен облыстык ашык турнир басталды. Боз кылемде баш Казакстандык палуандар менен катар Актөбе, Атырау, Маңгыстау облыстарынан келген үздүктөр бақ сынауда. Турнир Казакстан Республикасынын эңбек сиңирген жаттыктыруучусу, спорт ардагери Адгам Хабибуллиндин 70 жылдык мерейтойуна орайластырылган. Адгам Хабибуллин саналы ғұмырын спорт саласына арнаған жан. Ол жүздеген шәкірт тәрбиелеп, өңірдегі грек-рим күресінің дамуына өз үлесін қосып келеді. Жасы 70-тің белесіне көтерілген ардагер спорттық шаралардың бірде-бірінен тыс қалған емес. Шара барысында Адгам Садығұлына облыс әкімінің алғыс хаты табысталып, сый-құрмет көрсетілді. Адгам Хабибуллин өте тамаша жаттықтырушы ретінде біздің есімізде. Onun dayındağın baldarı Almas Salkayıp, buna Aziya Kırlığı Kontinenti Çempionatının çempionu olgan Kaharman Kismetov degen oyuncu Grek-Rim küresinen Alem Çempionatının eki dürkün jüldeger bolgan osunday ülken ataktı palvandarda dayındağın bul jattıktırışı. Облыстық жоғары спорт шеберлігі мектебінің спорт залында ұйымдастырылған жарысқа 8-15 жас аралығындағы жеткіншектер қатысты. Барлығы да тыңғылықты дайындықпен келген. Бозгілем шеберлері тартысты ойын өрнегін көрсетті. Ақтөбе облысының командасы, Атырау қаласының командасы, Маңғыстау облысы Бейнеу ауданының командасы және де Батыс Қазақстан облысы Теректі ауданының командасы, Байтерек ауданының командасы, Шыңғырлау ауданының командасы, Бөрлі ауданының командалары Орал қаласы екі команда қойып осы жарыста күресіп жатыр. Жарыс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Спорттық дода екі күнге созылды. Турнирге елдің түкпір-түкпірінен келген 150 спортшы қатысты.